Өскемен қаласында денсаулығыңызды бір жерден толығымен тексеріліп шығатын жерді білесіз бе? Бұл жаңадан ашылған «Статус Медикал Центр» клиникасы. Бұл жерде жанұяңызбен келіп, толығымен тексеріле аласыз. Тіпті чекапқа дейін бар. Чекаптың бағасы 13 мың теңгеден басталады. Бағалары қолжетімді. Бұл клиникада тіпті 20 жылдық стажы бар дәрігерлер жұмыс жасайды. Іштері таза, кең және заманауи аппараттармен толықтырылған. Мен жолдасым екеуміз келіп, чекап өттік. Бұл жерден анализ тапсырдық, УЗИ өттік және дәрігерлерге қаралып, бір толығымен тексерілдік. Мына жерде көргендеріңіздей, ішінде әртүрлі пакеттері бар. Бұл жерде аптека, хирург, стоматолог, невропатолог, әйелдер дәрігер, тіпті операционный залмен екі түрлі вип палатасы да бар. Енді чекап өту үшін басқа қалаға, басқа елге бармай ақ, өз қаламызда, Көкжал Барақ 19 мекен жайында орналасқан жаңадан ашылған осы «Статус Медикал Центр» клиникасына келіп, толығымен тексеріліп, чекап өте аласыздар. Бағасы тіпті 50 мың теңгеге дейін қолжетімді. Міндетті түрде келіңіздер, денсаулықтарыңызды бір тексертіп, қолға алыңыздар.